Посттерминалды кәсіпорындарда посттерминалдарды орнату міндетті ме? Шағын және орта бизнес өкілдері арасында түсініспеушілік тудырған бұл сауалға бүгін сала мамандары ұлттық кәсіпкерлер палатасында өткен жиында жауап берген болатын. Басқосуға барып қайтқан тілшіміз тарқатады. Шағын және орта бизнес өкілдеріне міндеттелген посттерминалдарды орнату уақыты 2016 жылға дейін шегерледі. Бүгін ұлттық кәсіпкерлер палатасында бас қосқан салық басқармасы мен ұлттық банк мамандарының айтуынша, бұл енді-енді аяқтарынан тұрып жатқан кәсіпкерлерді қолдау мақсатында қылмыстық жолмен табыстау және қаржыландыруға тосқауыл қоятын заң жобасына енгізілген өзгеріс. Внесенными поправками от этой обязанности. Постерминалдардың болуы кәсіпкерлердің өзіне тиімді. Бүгінгі кездесуде біз заңға енгізілген өзгерісті кәсіпкерлерге жеткізіп сұрақтарына жауап беріп жатырмыз. Мұның бәрі түсініспеушіліктер болмауы үшін атқарып жатқан шара. Ал кәсібін ұршықша иіріп отырған ірі бизнес ошақтарында постерминалдың болуы бүгінгі күннен, яғни 1-ші шілдеден бастап талап етілетін болады. Постерминалды бұл заң бойынша тек қана мына бірыңғай жұмыс жасайтын кәсіпкерлер қолдану керек, 1-ші шілдеден бастап. Осы 2004 жылдың 1-ші шілдесінен бастап. Ал енді басқа кәсіпкерлер патент бойынша жұмыс жасайтын, декларация бойынша жұмыс жасайтын, және де жерге салық төлеуші кәсіпкерлер бар. Сосын селқоз өнімдерді шығаратын заңды тұлғалар бар. Ол кәсіпкерлерге осы заңмен мына постерминалды орнатуын 2016 жылдың 1-ші қаңтарына дейін созылды. Кәсіпкерлерге бір ғана постерминалдың аппаратын сатып алу үшін 100 000 теңгеге қаржы жұмсауға тура келетін көрінеді. Сондықтан бұл міндеттен кішігірім кәсібін нәсіп еткендер әзірше ғана босатылып, қалғандар үшін төлем жүйесі тиімді болады деп күтілуде. Эльмира Рахмешова, Айболат Шақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы.